кеш жарыгага дейт. Әлеуметтік желіні парақтап отырып, әр түрлі танымал адамдардың дейт, жазбаларына қалдырған халықтың не бір пікірлерін оқимын дейт. Көбісі жаға ұстатар жаман сөздер. Бүлікке де шақырады, ұрысқа да шақырады дейт. Осындай жазба қалдыратын кісілер Алланың жазасынан қорықпайды ма дейт. Алладан қорқады. Адамдар Алладан қорқады. Бірақ қаперсіздікке ұшырайды. Байқамай қалады. Неге? Ол нәрседе жауапкершілік бар деп есептемейді. Көбінде комментарийде кімдер батыр болып отырады? Өмірде расында қорқақ адамдар. Өмірде өзінің орнын таппаған, қателесуден шаршаған, немесе өзінің өмірде оны іздейтін абыройы жоқ адамдар көбінде комментарийде ірі-ірі сөздер жатады. Оған өзіміз практикада кездестірдік. Ал өзін-өзі сыйлайтын, өзінің басының қадірін білетін, өзінің сөзінің салмағы бар адамдар еш уақытта жаман сөз жазбайды. Себебі неге? Өйткені оның жүрегі нұрлы, ол төңірегіне нұр шашып тұрады. Төңірегіне шуақ шашып тұрады. Жаман адам ғана біреуге күйе жағады, қолында күйесі бар адам ғана біреуге күйе жағады. Ал жүрегінде нұры бар адам жан-жағына шуақ шашады. Қаншама қиын болса да, осы енді әлеуметтік желінің белсендісі болғандықтан, Инстаграмда, Фейсбукта әртүрлі посттар жазып жатамыз, сол кезде бір ауыр-ауыр сөздерді естіп жатамыз. Сол кезде мен өзімді былай тырсам. Менің де кемшілігім көп, арасында да кейбір айтқан кемшіліктер болуы мүмкін. Бірақ қазақпен соттаспайыншы, қазақпен ұрыспайыншы. Өйткені ол менің бауырым, мүмкін мені білмей жатқан шығар, мүмкін қате түсініп қалған шығар. Расында да мен ізденбей, тереңірек қарамағандықтан бір адамға жақсы әсер қалдыра алмай жатқан шығармын деп өзіңді кінәлауға тырыссаң, сонда анау сенің бауырыңның қазақтың қателескені саған ауыр болмайды. Біз неге қазақ қазақты кешірмейміз? Себебі біз бірінші кінәні өзімізден іздесек, өзге адамның айыбы үлкен боп көрінбесе. Біз өзімізді ақтап пәктей бергендіктен өзге адамның айыбы алатаудай боп көрінеді. Ал Абай атамыз бізге қандай дәстүр қалдырды? Ойға түстім, толғандым дейді. Қараңызшы, Абай атамыз ай, толғандым дейді, ойға түстім. Ал ойға түсіп толғанған кездегі істеген шаруам не дейді? Өз мінімді қолға алдым. Ойға түстім, толғандым, өз мінімді қолға алдым. Жүрегіме қарасам дейді. Одан кейін Абай айтады. Ал енді жүрегіме қарадым дейді. Міне өз мінімді қолға алған кезде бірінші жүрегіме қарадым дейді. Жүрегіме қарасам дейді. Ине дейін таза емес дейді. Ине дейін таза жер жоқ. Аршып алып тастайтын апандағы саз емес. Бәрі болды өзімнен Тәңірім салған наз емес. Енді мен Құдайдан іштеңке көрмей ақ қояйын, өзімнің пендешілігімнен болды деп. А пендешілік не деді? Біз көзбенен Құдай тыйым салған нәрселерді қараймыз. Көзбенен бір қызықпайтын нәрсеге қызығып қоямыз. Біреудің дүниесіне іштарлықпен қарап қоюымыз мүмкін. Біреудің әйеліне нәпсінің көзімен қарап қоюымыз мүмкін. Біреудің кемшілігіне табалау көзімен қарап қоюымыз мүмкін. Сондықтан көзден қабылдаған ақпарат, құлақтан естіген ақпараттың барлығы деп жүрекке үймелейді. Біз кейбір кезде бір нәрсеге мұңданамыз, ойланамыз, мұңаямыз, жауабын таппаймыз, не істейміз дейміз. Сол кезде оның жауабын лайықты жақтан іздеудің орнына жатып ап музыка тыңдауымыз мүмкін. Жатып ап құлаққа салып музыка тыңдап, былайша айтқанда жаңа музыкаға масайып, музыкаға масайған кезде уақытша ақылдың көзі бітеледі да, мына жүрекке массаж жасалғандай болып өз-өзімізді алдаймыз. Проблема шешілмейді. Уайым кеткен жоқ. Тіптен бағанағы уайымымыздың жауабы да табылған жоқ. Тек өз-өзімізді арақ ішпесек те музыкамен масайту арқылы алдадық. Балаға емізік емізген сияқты. Балаға резиновый емізік берсен, бала еміп жатырмын деп өз-өзін алдайды. Бірақ одан оған қорек те, тамақ та еш нәрсе келмейді. Сол сияқты. Ал Абай атамыз айтады. Ойлан, ғибрат ал, кінәң ақылды адамдармен кеңес, зерделі білімді адамдардан сұра. Бір ғибратты өмірде орнықты толға болған кісілермен ақылдас, солардың мәжілісіне қатынас, солардың қасында отыр, қызметін жаса, сол кезде өмірде кез келген уайымыңның кілтін табаласың, туындаған сұрақтың жауабын табаласың дейді. Өкінішке орай біз не істейміз? Бір сұрақ туындаса, шатассақ, қателессек, мұңайсақ, бұрышқа тығыламыз, жалғыз қалуға тырысып, құлағымызға музыканы тыңдап жатқан кезде бағанағы резиновый емізік емген бала секілді өз-өзіміз алданып, былайша айтқанда тіпті артынан шарап ішіп кетуіміз мүмкін, немесе жаңағы жалғыз сол уайымның өзінен ләззат алуымыз мүмкін. Құдай сақтасын, адам өзінің проблемасынан ләззат алатын адамдар болады кейде.
Мен осындай мен енді. Қайтем енді. Менің жолым болмайды. Мен деген осындай бір сорлымын енді деп, мен сондай адамды да естідім.